Бәріңізге сәлем, құрметті көрермендер. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода осындай ашытқысыз, тестасы жұқа болатын пицца дайындаймыз. Бөлме температурасындағы жылы айранға содамыз саламыз. Оның үстіне ерітілген сары майымызды құямыз. Тұзымызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Одан кейін үстіне ұнымызды бөліп саламыз, жартысын саламыз, біраз илеп болғаннан кейін тағы қалғанын саламыз. Қамырымызды илейміз, қолға жабыспайтын қамыр болады. Міне осыны 10 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. 10 минут өткеннен кейін пергаментімізге ұнымызды сеуіп, қамырымызды жұқа етіп жайып аламыз. Маған өз пиццаның тестасының жұқа болғанын ұнайды. Қамыр жабысып кішкене пергаментке дұрыс жайылмауы мүмкін, сондықтан көтеріп астына оны сеуіп алсаңыздар болады. Мен пиццаға арнайы бір соус дайындамадым, осында кетчупты жаға салдым. Мен өзім аса колбаса дегендерді ұнатпағаннан кейін пиццаны маргарита түрінде жасадым. Не помидорларымызды қойып, сырымызды сеуіп шығамыз. Мен сулы гуни сырын қолдандым, бірақ ол аса қатты ерімейді. Сондықтан моцарелланы қолданғандарыңызды дұрыс және сырын көп сепсеңіздер өте дәмді болады. Бұл пиццаның маған ұнаған дрож қосылмайды, тез дайын болады, яғни қашан ашиды деп, қамыр көтеріледі деп күтіп отырудың қажеті жоқ, және балдарға да ұнайтыны сөзсіз. Рецепт ұнаса, осы видеоға лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын.